Қазақстанға ағылған ресейліктер енді жаппай кетіп жатыр. Мобилизация жарияланған соң, ұзын саны 400 мыңнан астам көрші ел азаматы біздің елге кірген. Бүгінде 320 мыңы кетіп қалыпты, ал 100 мыңға жуығы әлі осында, деді еңбек министрі Тамара Дүйсенова. Одан қалды, үкімет 5 жылда мықты деген 500 шетелдік маманды елге шақырмақ. Оларға және Қазақстанға қаржы құюға ниетті шетел инвесторларына жеңілдетілген шарттармен виза беріледі. Келімсектерді көбейтудегі мақсат не? Саят Ермек сабақтасын. Үкімет отырысы министр Дүйсенова «Ашық Қазақстан 500 плюс» деп аталатын көші-қон саясатының жаңа жобасын таныстырып жатыр. Шенділер елде жетпей жатқан мамандық иелерінің орнын шетелдіктермен толтырмақшы. Жат жұрттықтарға тіпті жеңілдетілген шарттармен виза беруге де дайын. Сол визалардың саны үшеу болмақ. Алғашқысы ғылыми педагогикалық. Ол шетелдік оқытушылар мен ғалымдарға, әрі сұранысқа ие мамандықтар бойынша Қазақстанда оқып жатқан шетел студенттер мен магистранттарға 10 жылға беріледі. Кейін азаматтық алу мүмкіндігі де бар. Әрине, кіл мықты профессорлар бізге келіп сабақ берсе құба-құп. Алайда Ресей азаматы мысалғы сабақта, сабақ барысында студенттерге Ресейдің мысалғы жасағатқан арнайы операциясы дұрыс деген сондай нәрсе айтатын болса, біз оны енді тексере алмаймыз ғой. Сондықтан оларды Қазақстанға кіргізу қаншалықты орынды? Біріншіден былай жасақ, егер де сіздер білесіздер, Ресейде де жақсы мамандар бар. Сондықтан да біз жақсы мамандар жөнінде шақырып отырмыз. Екіншіден енді әрбір мұғалім өзінің контрактісін біледі. Қазір де шетелдік қанша мамандар осында жұмыс істеп жатыр. Ресейдің мұғалімдері де жұмыс істеп жатыр осында. Сіз сондай мәселе естідіңіз бе қазір? Сонда әрбір мамандық бойынша жұмыс істейміз. Жақсы. Қазақстанға инвестиция салғысы келетін шетелдің қалталы азаматтарына 10 жылға инвесторлық виза беріледі. Тек оны алу үшін ел экономикасына кемі 300 мың доллар қаржы құю керек. Бұл шамамен 140 миллион теңге. Инвесторлық виза Қазақстанда тұруға, бизнесін тіркеуге, мүлікке иелік етуге, қызметкерлер жалдауға, қаржылық операциялар жүргізуге мүмкіндік береді. Одан қалды, елімізде тапшы мамандықтар бойынша үздік 100 шетелдік кәсіп иесін тарту көзделген. Оларға 10 жылға бағалы дағдылар визасы беріледі. Әрине, шетелдік білікті маман екенде бәріне бірдей виза берілмейді. Басты сұрақ, бізге кімдер керек? Осыны біліп отыру үшін сұранысқа ие мамандықтардың рейтингі жасалады. Мәселен, Қазақстан қазір IT мамандарға, инженерлерге және дәрігерлерге мұқтаж. Әсіресе анестезиолог пен нейрохирургтар керек. Айтпақшы, бұл тізім қатып қалмаған, сұранысқа сай ұдайы жаңартылып отырады, деді Дүйсенова ханым. Үкімет этникалық иммиграцияны да назарға алған. Қарапайым тілмен айтқанда, шетелде жүрген білімді қазақтарды ата жұртқа тартпақшы. Өзге елдің азаматы бола тұра Қазақстанда еңбек етемін деген қандастарға ата жолы деп аталатын карта беріледі. Бұл америкалық грин картаның қазақша баламасы. Бұл құжат жоғары деңгейдегі кәсіби маман немесе өздері тұратын елдерде табысты бизнес кейстерді іске асырған және оларды Қазақстанда жүзеге асыруға ықыласты қазақтарға берілетін болады. Мұндай азаматтар 10 жылдық жеңілдетілген виза рәсімдеп Қазақстанда өз кәсібін жүргізуге мүмкіндік алады. Осылайша Тамара Дүйсенова 5 жыл ішінде кемі 500 үздік шетелдік маман Қазақстанға келіп жұмыс істейді деп болжайды. Білікті кадрлардың бізге келуін ынталандырып қана қоймай, шетелде жұмыс істейтін қазақстандықтардың құқығын қорғауды және өңірлер арасындағы демографиялық теңсіздікті жоюды көздейді бұл жоба. Оның үстіне көрші елдерден келіп тіркеусіз бейресми жұмыс істеп жатқан еңбек мигранттарын есепке алуды күшейту көзделіп отыр. Саят Ермек, Виктор Жигирес, Әмір Ибатов, Атамекен Бизнес.